140-тан астам этнос пен 18 конфессияның басы бір жаңырақ астында біріккен біздің ел үшін татулық, тұрақтылық мәселесі қашанда маңызды. Осы бейбітшіліктің сақталуы үшін де бүгінгі зайырлы Қазақстанда ой, дін еркіндігі сақталып, ұлтаралық келісім принциптері жүзеге асуда. 1992 жылдан бастап аталып өтілетін бұл рухани келісім күні де осы ынтымақтастықтың бір көрінісі болса керек. Барша азаматтарымыз осы рухани келісім күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Енді бүгінгі шараны ұйымдастыру мақсаты осы этномәдени бірлестік арасында ұлтаралық қатынасы жалпы діни бірлестіктер арасындағы толеранттылықты нығайту. Бұл шараны бүгін батыс қазақстан облысы дін істері басқармасының дін мәселелерін зерттеу орталығы сонымен қатар Қазақстан халқы ассамблеясының батыс қазақстан облысы филиалы бірлесіп ұйымдастыруда. Жиналған қауымды атаулы мерекемен құттықтап ыстық лебізін білдіре келген шаһар басшысы да рухани келісімді сақтаудың маңыздылығын атап өтті. Рухани келісім күні руханилықты, адамгершіліктің, толеранттылықтың және түсіністіктің символы болып табылады. Бүгінгі мереке біздің қазақ халқы үшін атаулы күн. Себебі ата-бабаларымыз әр уақытта да өз өмірінде ар мен ұятты жоғары бағалаған. Түрлі этнос өкілдері бүгінгі күні өздерін еркін сезініп, бейбіт өмір сүрулері қазақ халқының бойына сіңген дархандық, мейірімділік пен қонақжайлықтың арқасында. Шара соңы концерттік бағдарламаға ұласып, кейіннен өңірдегі діни конфессиялар арасында шағын футбол сайысын ұйымдастыру жоспарланған. Қуанар Мұсағалиева, Ербол Аманшин, Рустам Джумашев, ТДК Хрейк телеарнасы.